Нұротан, өзгерістер жолы, әр азаматқа лайықты өмір. Биыл Шымкентте 6052 орындық 12 мектеп пайдалануға беріліп, бір мектеп 2 балабақша күрделі жөндеуден өтеді. Сондай-ақ Шымкент Сити және Тұран шағын аудандарында 39 үйдің құрылысы аяқталып, 3136 пәтер халық игілігіне беріледі. Бұл туралы бүгін Нұротан партиясының кезектен тыс 41-ші конференциясында айтылды. Алқалы мәжілісте әкім Айтенов партия активіне нақты тапсырмалар жүктеді. Кезектен тыс 41-ші конференцияның әлқиссасы әуелеген әнұрамен басталды. Партияның жарғы талаптары бойынша бұл жиынға келген делегаттар 35168 партия мүшесінің атынан қатысты. Күн тәртібінде 3 мәселе бар. Соның алғашқысы сайлау алды бағдарламадағы жол картасын іске асыру. Биылғы жылы 22272 орындық 32 мектептің құрылысы басталды. 6052 орындық 12 мектеп пайдалануға беру көзделіп отыр. Оның ішінде бюджет есебінен 2001 орындық 4 мектеп салынады. Денсаулық сақтау саласында 10 медициналық мекеменің 12 дәрігерлік амбулаторияның құрылыстары қарастырылған. 2023 жылы шетелдік заманауи техникамен жабдықталған 1000 орындық көп салалы аурухана және инвестор есебінен салынады. Жол картасында 22 негізгі көрсеткіш бар. Соның ішінде әсіресе тұрғын үйге басымдық беріліп отыр. Алдағы 5 жылда 3 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй құрылысы жүреді. Сапалы ауызсу, көгілдір газ, сапалы электр жарығымен қамту көрсеткіші 79%-ға жетеді. Сондай-ақ 3 ауысымды мектептердің мәселесі толық шешіледі. Партияның бастамаларына әрқашан қолдау білдіріп келетін мыңнан аса мүшесі бар білім және ғылым бастауыш партия ұйымының бастамасымен Шымкент қаласында оқушыларды ақпараттандыру және цифрлық сауаттылығын арттыру мақсатында 177 оқушы білім алатын 3 IT сынып мектептер ашылды. 2021 жылға 30 IT сынып, 30 Паскаль сынып мемлекеттік жекеменшік серіктестік арқылы қамтамасыз ету жоспарлануда. Нұр Отан партиясының 2021-2025 жылдарға арналған өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір бағдарламасын халықтың көкейінен шыққан бағдарлама екені сөзсіз. Жиын барысында партияның саяси кеңес және саяси кеңес бюросының құрамына өзгерістер енгізілді. Жаңа құрамға партия филиалының бірінші орынбасары Жанар Бектаеваның мандаты ұсынылып, қарсылықсыз қабылданды. Партия басшысы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев халықтың жағдайын жақсарту бойынша бұл жолы да нақты істерді атқару үшін міндеттерді қойып отыр. Біз бұл бағытта тиісті жұмыс жасайтын боламыз. Әкімдік тарапынан атқарылған жұмыстар осындай партияның жиындарында, форумдарда тыңдалып, фракция мен комиссиялармен қадағаланатын болады. Жалпы біз қазір халықпен етене араласып, өзекті мәселелерді шешуге жұмыс атқаратын боламыз. Шешілмейтін мәселе жоқ. Бұқарбай ұрыс күріштен үлгелі керек. Өзі лай болып жатыр, өзі барып, бұқарбай ұрыс тастасып кетеді. Әнші, бірден бар. Өздері қоқыс жатыр жасайды. Шешілмейтін мәселе жоқ, бәрі шешіледі. Басқосуды қорытындылаған Мұрат Дүйсенбекұлы Нұр Отаннан сайланған 24 депутатқа сенім білдірді. Ел мүддесі үшін еңбек ететіндеріне үміт артты. Партия активіне нақты тапсырмалар жүктеді. Ұлтанат Қалмырзағызы, Рулан Рүстемов, Рауан Тастамбеков, жаңалықтар.